сауд арабиясында дакар ралли марафоны да тартысты өтіп жатыр 9-шы кезеңде жол талғамайтын көліктер арасындағы сайыста француздық пилот себастьен леп топ жарды 639 шақырымға созылған арнайы учаскені ол 4 сағат 17 минут 33 секундта бағындырды жүк көлігін тізгін деген спортшылар арасында галанттық шабандоз гердхузинг бәрінен басым түсті квадроциклдер категориясында александр жирудың жолы болды ол өзінің басты қарсыласы мануэль андухарадан 3 минут елу бес секундқа оза шапты ал мотоцикл тақымдаған шабандаздар арасында адриен ван беверен мәреге бәрінен бұрын жетті